Баспасыз халықтың көзі, құлағы һәм тілі. Оқу ошағында білім алып жүрген талабы таудай талантты жастар қазірдің өзінде бірнеше жоба түсіріп үлгерген. Ал білім ордасының басшысы журналистерді тек жақсылықтарды көріп қана қоймай, жастар арасындағы мәселелерді ашық айтуға баулуда. Тілшілік тіршілікте жүрген бүгінгі жиынның қонақтары телестудияның қыр сырымен бөлісті. Мәселен, кітап шығару аздық етіп жатады, болмаса жанрлар аздық етіп жатады. Заман өзгерген кезде жастардың бір бөлігі ана бұрынғы ескі форманы қабылдамай, халықтың бір бөлігі ескі форманы қабылдамай, міне сол кезде жаңа формалар ізделеді. Соның барлығы айналып өрді мына басқа шақ еткізіп ұрып ішіне кіргізу мәселесі тұрады. Міне телевидение сондай жағдайда келген. Жас журналистердің талабын шыңдайтын телестудияны ашуға қомақты күш жұмсалғаны сөзсіз. Атап айтсақ, телестудияның құрылуына 18 миллион теңге көлемінде қаражат кеткен. Ал енді ғана өз жұмысын бастаған телестудияның жандануына аймақтағы әріптестер барынша көмек беретіндерін жеткізді. Енді өзіміздің Қазақстан Республикасының егемендігінің тәуелсіздігінің 25 жылдығына, бұл енді үлкен дата, ширек ғасыр. Мінекей осы ширек ғасырлық датаға көптеген шаралар іске асып жатыр. Оның ішінде біз енді бірнеше жақсы білім және ғылым нысандарын аштық. Оның ішінде фитохимия ғылыми зерттеу орталығы, студенттердің тәжірибесіне арналған жылыжай, оқу полигоны сияқты мына гуманитарлық мамандықтарға, оның ішінде мынау енді журналистика мамандығына біз осы оқу телестудиясын бүгін іске қосып жатырмыз. Бүгінде Тараз мемлекеттік университетінде журналистика факультетінде 16 жыл ішінде 500-ге жоқ түлек түшірған. Олардың дені осы салада Тараз жерінің абыройын асқақтатып жүр. Қара шаңырақтың алғашқы түлектері болған бүгінде еліміздің білікті мамандары да өз құттықтауларын ғаламтор арқылы жеткізді. Біз үшін үлкен қуаныш. Неліктен? Себебі біз бүгінгі таңда журналистиканы даму саласында және практикалық түрде көптеген тәжірибелермен алмаса аламыз. Журналистика мамандығының қыр-сырымен жетік таныса алуға біз үшін үлкен мүмкіндік туғызып отыр. Алдағы уақытта телестудияда студенттер қатысуымен тың дүниелер көрермен назарына ұсынылмақ. Ал осы жолда бастамаға қолдау ретінде 77 ТВ телеарнасы да Тараз мемлекеттік университетімен бірлескен жобасын жамбылдықтарға тарту етпек. Динали Серік Тажыбаев, 77 News.